Күйеуіме сөйлесем, түкірігім шашырап жатыр ғой сол жерден. В общем, бәріңіздің «тісің әдемі, тісің әдемі» деген сөзге кәдімгідей тісімнің көз тиіп қалды ау, тісім түсіп қалды. Еще анандай ғой ше, мына жерінде тісім ғой, как будто қазір бірдеңе ана жақта тіреліп тұрған сияқты да. Екі тістің ортасы бос, ерні бүйтіп кіріп кете береді, кіріп кете береді. Жаңа күйеуіме сөйлесем, түкірігім шашырап жатыр ғой сол жерден. Еще күйеуім айтады ғой: «Енді нандар шашырайды», — дейді ғой. Қумашы енді, жынды ма? Күлетін жағдай емес та негізі. Жынды ғой, ема. Неме, жоқ, қуанбайсың ба?